Қайырлы күн! Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы – ойлау. Пән – психология және спорт психологиясы. Топ – ФТ-813Б. Оқытушы – Рүстембекова Айжан Мақсұтқызы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты – студенттерде ойлау процесі туралы ұғым қалыптастыру, сонымен қатар психологияның таным процестеріне шолу жасау, елес, қиял, түйсік, ес процестерінің ойлау процесімен байланысын анықтау. Студенттерді өз ойларын нақты жеткізуге, логикалық ойларын дамытуға үйрету. Сабағымызды бастасақ, ойлау ұғымына анықтама берейік. Ойлау дегеніміз, сыртқы дүние заттары мен құбылыстарының байланыс қатынастарының миымызда жалпылай және жанама түрде сөз арқылы бейнеленуі. Сыртқы дүниені толық тануға, түйсік, қабылдау, елестер жеткіліксіз болады. Біз тікелей біле алмайтын заттар мен құбылыстарды тек ойлау арқылы ғана білеміз. Ойлау, қабылдау, елестер мен тығыз байланысты. Түйсік пен қабылдау танымның бірінші баспалдағы болғандықтан олардан тыс ешбір ойлау болмайды. Нақ адам ойы адамдарды білімінің құдіреттілігі мен қаруландырады. Оларға табиғат күштерін өздеріне бағындыруға мүмкіндік береді. Ойлау дегеніміз таным процестерінің ішіндегі ең биік сатыда тұрған жоғарғы процесс. Ол адам баласына ғана тән меншікті психикалық процесс болып табылады. Ойлаудың физиологиялық негіздері үлкен ми сыңарлары қыртысында құрылатын уақытша жүйке байланыстары, немесе оларды шартты рефлекстер дейміз. Бұл шартты рефлекстің екінші сигнал жүйесінің әсерінен туады. Екінші сигнал жүйесі дегеніміз бізде сөз және сөйлеу болып табылады. Ойлау тек екі сигнал жүйесінің екеуінің де қатысуымен бір қалыпты жүреді. Бірақ жетекші рөл екінші сигнал жүйесінде болады. Өйткені сөз мазмұны жағынан бай болып келеді. Ойлау күнделікті өмірде кездесетін міндеттерді шешуден басталатын болғандықтан адамда ойлаудың тәсілдері болады. Немесе ойлаудың тәсілдерін басқаша ой операциялары деп те атайды. Ой тәсілдері – анализ, синтез, абстракциялау, нақтылау, жалпылау, жүйелеу, топтастыру, салыстыру. Ең біріншісі – ол анализ, немесе талдау деп айтуға болады. Бүтінді бөлшектеп, майдалау, мүшелеу, белгілерге бөліп қарау. Адам өзінің күнделікті әрекетінде заттар мен нәрселерді алдымен бөлшектеп талдап отырады. Мысалы айтсақ, ағаш деген ұғымды талдасақ, оның тамыры, діңгегі, бұтақтары, жапырақтары деп бір бүтін нәрсені біз талдаймыз, немесе бөлшектерге бөлеміз. Сонымен қатар адам нәрсені бөлшектеумен ғана тынбайды. Кейін бөлшектеген ажыраған заттарын қайта қосып, тұтас затқа айналдырып отырады. Оны синтез дейміз. Синтез деп ой арқылы бүтіннің бөлшектерін біріктіріп, оны бүтінге айналдыруды айтады. Бұған да мысал ретінде жаңағы ағашты келтіруге болады. Мысалы балаға қағаздағы суреттерді көрсетсек, жапырақтың, ағаш сабағының, бұтақтарының, жемістерінің оның барлығын синтез процесін қолдансақ, онда одан бүтін ағаштың шыққанын байқаймыз. Келесі операцияның түрі ол салыстыру. Анализ бен синтездің негізінде салыстыру деп аталатын ой операциясы пайда болады. Салыстыруда заттардың ұқсастықтары мен айырмашылықтарын айқындайды. Келесі, жалпы оқушылардың білім алу процесінде осы ой операцияларының орындары өте маңызды болып табылады. Соның ішінде осы салыстыру, келесі міне топтау. Топтау дегеніміз салыстырудан барып шығатын күрделірек операция. Басты және қосалқы ұқсас белгілері негізінде заттар топтастырылады. Мысал келтірсек,
топтауға әртүрлі жануарларды, мысалы, сиыр, қой, жылқы, түйе, арыстан, піл деймізде, оны біз топтастырсақ, сиыр, қой, жылқы, түйеміз үй жануарлары болады да, арыстан, піл, ол жабайы жануарлар деп бөлеміз. Келесі, шындықтағы заттар мен құбылыстарды жалпылау арқылы оның елеулі қасиеттерін басқа қасиеттерінен ойша бөліп алуды абстракция дейді. Абстракцияға қарама-қарсы процесті нақтылау деп айтамыз. Нақтылау абстракциялық ұғымды соған сәйкес келетін жеке ұғымдар мен түсіндіру, яғни жеке заттар мен нәрселер туралы ой. Мысалы, абстракцияға мысал келтірсек, төрт бұрыштарды алайық. Параллелепипед, ромб, тік төрт бұрыш, квадрат дейміз. Олардың барлығының ортақ белгісі бар. Олардың барлығы төрт бұрыштың формалары. Біз оны абстрактілі түрде төрт бұрыштар дейміз. Ал керісінше нақтыласа, онда әр қайсын жеке-жеке айтамыз. Мынау ромб, мынау трапеция, мынау квадрат деп әр қайсын нақтылаймыз. Келесі ойлау формалары. Бірінші ұғым. Ұғым дегеніміз заттар мен құбылыстар туралы ой. Ұғым дара және жалпы болып айтылады. Дара ұғым дегеніміз ол адам, қала, жер, су аттары. Мысалы, Алматы қаласы, Қаратал өзені. Жалпы ол заттардың атауы. Мысалы, кітап, қаламсап, үй. Келесі пікір. Бұл бір зат туралы мақұлдау, немесе оны бекерге шығаруға көрінетін ойлаудың формасы. Ол ақиқат және жалған пікір болып табылады. Мысалы, ақиқат қазір көктем мезгілі десек, ол біздің ақиқат пікіріміз. Келесі жалған пікір, қасқыр өте жуас жабайы жануар десек, ол жалған пікір болып табылады. Және ой қорытындысы. Бірнеше пікірлерден жаңа бір пікір шығару тәсілі. Ой қорытындысы индукциялық, дедукциялық және аналогиялық деп үшке бөлінеді. Дедукция дегеніміз жалпыдан жекеге қарай жүретін ой қорытындысы. Индукция ол жекеден жалпыға қарай жасалатын ой қорытындысы. Аналогия дегеніміз ұқсастық бойынша ой қорытындыларын жасау. Келесі. Ойлаудың түрлері бар. Біріншісі практикалық ойлау. Ол нақты заттармен тікелей байланыса ой қызметін орындау түрі. Оны шешу тәсілі практикалық әрекет. Мысал келтірсе, адам көлікпен келе жатарда көлік кенеттен жүрмей тоқтап қалады. Жүргізуші көліктен түсіп, машинаның капотын ашып, моторын тексере бастайды. Бұл жерде біз практикалық ойлауды қарап тұрмыз. Оны шешу тәсілі жаңағы практикалық әрекет дедік. Бір жері бұзылса машинаның адам соны жөндей бастайды. Келесі, нақтылы бейнелі ойлау. Елестер мен психика өрнектерін арқау еткен ойлау түрлері. Адам заттың бейнесін ғана емес, оның қимыл қозғалыстары туралы да ойлайды. Мысалы, адам үйден шыққаннан кейін баратын пунктісіне дейінгі жолын өзі ойлайды. Мысалы, үйден шығамын, аялдамаға барамын, автобусқа отырамын, мысалы, колледжіға келемін деген сияқты адам алдын ала істемес, кез келген шаруаны істемес бұрын оны өзінің ойыменен мақтылы бейнелі ойлау арқылы жүзеге асырып алады, жоспарлап алады деуге болады. Келесі ол бізде теориялық ойлау. Абстракт түсініктерді пайдалану және жалпыланған заңдылықтарды ашумен байланысты ойлау түрі. Егер мәселе теориялық түрде қойылса, оны шешу үшін абстракциялық ұғымдарды теориялық білімдерді пайдалану талап етіледі. Бұл жерде бұл теориялық ойлау көбінесе ересек адамдарға тән, жас балаларда, оқушыларда бұны дамыту керек. Олар жастар есейген сайын дамып, кейін ең жаңағы күрделі түрі теориялық ойлауды үйренеді. Енді біз осы өткен тақырып бойынша бақылау сұрақтарына жауап береміз.
Ойлау дегеніміз не, ойлаудың қандай тәсілдері бар? Ойлаудағы анализ бен синтездің алатын орны қандай? Ұғым дегеніміз не, оның қандай түрлері бар? Пікір, ой қорытындылары жайлы не білесіз? Осы сұрақтарға жауап береміз. Келесі тапсырмалар. Бірінші, мектеп оқушыларына жас өсімдікті таныстырып, оларға өсімдікті бөліктерге бөлгізеді. Сабағы, жапырағы, бұтағы, тамырлар. Содан соң бөліктерді анықтап, қызметтерін атайды. Бұл қандай операцияға жатады? Екінші, алма, алмұрт, шие және тағы да басқа ұқсас белгілері бойынша ол жеміс деген ұғымды білдіреді. Қандай ой тәсілі қолданылып тұр? Осы сұрақтарға жауап береміз. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.